Көгалдағы хоккей мұз үстінде ойналынатын допты хоккейге ұқсас. Мұнда да әрбір командада 11 ойыншыдан болады. Енді бұл спорт түрінің өзге командалық спорт түрлерінен қандай айырмашылығы бар? Және бұл спортпен айналысқан спортшыға бұл нені үйретеді? Бұл туралы біз көгалдағы хоккейден жаттықтырушы Қазақстан Республикасының спорт шебері Кристина Житковадан сұрап білмекпіз. Кристина, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы. Сұхбатымызға дайын болсақ, ең бірінші сауалымызды қойсам. Бұл спорт түрінің бізге тарихы жайлы айтып беріңізші. Доптағы хоккей негізі Египет жақтан пайда болған. Бұны бұрын ацтектер пирамиданың үстінде бейнелеуін салған. Екі хоккейші мен бір доп. Ал бұл спорт түрі біздің Қазақстанда, біздің қаламызда қашаннан бастап пайда болған? Негізі Қазақстанның ішінде 1960 жылы пайда болған. Алматы қаласында ең бірінші команда Динамо болған. Қызылордада 2012 жылдан бастап пайда болған. Сырдария ауданында Терімзек кентінде Султан Ибрагимович ашты оны. Ал бұл спорт түріне қазір біздің Қызылорда облысының спорт басқармасынан қолдаулар бар ма? Қазір нендей жағдай жасалған бұл спорт түрі? Жағдай жасалып жатыр, жасалады әлде де. Бұл спорт түрі қазіргі таңда бізде дамып келе жатыр дейсіз ғой? Иә. Санға шаққанда біздің Қызылорда облысы бойынша осы спорт түріне қызығушылық танытып, айналысып жатқан қанша спортшымыз бар? Сондай сан бар ма бізде? Бар, иә. 60 шақты адам бар. 60 шақты спортшы осы спорт түрімен айналысып жатыр, иә? Ал бұл спорт түріне неше жастан бастап қабылдайсыздар? 9 жастан бастап. 9 жастан бастап қабылдауға болады. 15 жасқа дейін қабылдауға. Ал бұл спорт түрін көріп, қызығып келіп жатқан спортшыларымыз болса, ең бірінші қандай қасиеттер болу керек? Бұл спорт түріне шыдамдылық. Характер болу керек. Оқушы келеді, егер денесі ірі болса, оны воротарьға немесе защитникке қоямыз. Оқушы тренировка жасаған кезде оның шыдамдылыққа немесе мінезіне қарап жаттығусын жасайды бұл. Уақыт өте бұл шамалы үйренісіп, бұны неше түрлі жарыстарға шығарып жүреміз. Бұл спорт түріне қызыққан спортшы келіп, өзінің қабілетін көрсеткеннен кейін әртүрлі жарыстарға, сайыстарға түсіп, өзінің қабілеттілігін көрсетеді дейсіз ғой? Иә. Ал енді бұл спорт түріндегі маған құралдарды айта өтсеңіз, мына біздің қолымыздағы клюшка, хоккей таяқшасы. Хоккей таяқшасы, бірақ осы спорт түріне арналған. Иә. Бұл неден жасалады? Ағаш қой? Ағаш. Ағаштан жасалады. Және мынау бұл спорт түріне арналған допты айта өтсеңіз, меніңше бұл резинка емес, мынау қатты. Резинка емес, бұл ерекше металдан жасалған. Киім үлгілері қалай болады? Киім үлгілері қыздарда негізінде футболка мен юбка, балдарда футболка, шортик. Вратарда бұның несі шамал ерекшелеу болады. Қақпашы. Қақпашының, е. Бұның каскасы болады, сосын надгруднигі бар оның. Подлокотниктері бар оның, сосын ұстайтын екі несі бар. Қолғағы. Қолғағы бар. Аяғына шортигі бар бұның ерекше. Доп тегізбеу үшін, жарақат алмау үшін. Шеткейі бар. Демек, бұл ойында тек қана қақпашы ғана қорғаныш құралдарын пайдаланып қақпада тұрады ғой. Қалған спортшыларға қимыл қозғалысына ыңғайлы болу үшін футболка, шортик киіледі. Футболка, шортик и щиток киіледі негізінде. Гедрімен и щиток киіледі болды. Енді бұл спорт түріндегі қазір енді пандемияға байланысты көптеген шаралар шектетіліп жатыр. Дегенмен де бұл спорт түрінен сайыстар ұйымдастырылып тұра ма біздің қаламызда, немесе республикалық деңгейде? Біздің қаламызда жақында болды. Конечно, бүкіл карантинный мер сақталды. Сосын жақында Талдықорған қаласында Кубок Республики болды. Сол кезде Қайсар біздің команда бірінші орын алған. Осы жақында. Ал бұл спорт түрінен біздің Қайсар командасы бұдан өзге қандай да биік жетістіктерді бағындырып жүр? Жалғыз бізде осы Қайсар жалғыз топ бар ғой? Иә. Ересектер арасында. Иә, ересектер арасында.
Негізінде 2012 жылдан бастап Қайсар спорт клуб әртүрлі жарысқа барып келген. Бұлар мысалы Олимпик чемпионы 2015-те бірінші орын алып келді бұлар. Сосын Россия чемпионаты болған, бұл Самарада. Сосын қыздарда ойнайды бұл ойынды. Біздің қыздар жақында ғана Малайзияға барып келген, бірінші орынмен индор хоккеймен барып келген бұлар. Тағы да қазірден бастап олар дайындалып жатыр. Жақында Олимпийский игры кірді хоккей на траве. Енді соған дайындалып жатыр, бұлар жақында Душанбеге барды. Өте керемет. Сіз жаңа өзіңіздің сөзіңіздің арасында индор хоккей деп айтып қалдыңыз. Демек, бұл хоккей бөлінеді ғой? Бөлінеді. Неше түрге бөлінеді? Екі түрге бөлінеді. Екі түрге бөлінеді. Көгалдағы хоккей и индор хоккей. Индор хоккей жайлы айта өтсеңіз. Индор хоккей тек қана қыста ғана ойналады. Бұның полясы ерекше. Полясы таяқтан жасалады негізінде. Бұның сосын ережелері де оның басқаша. Ережелері де басқаша. Демек, футбол секілді кіші футбол, үлкен футбол деп бөлінеді ғой. Ал енді бұл спорт түріне келіп, қатысқаннан кейін, бұл спорт түрін қызығушылық танытқаннан кейін, жалпы қанша уақытта бұл спорт түрін толыққанды үйреніп шығуға болады? Толыққанда жарты жылдың ішінде үйренуге болады негізінде. Демек, уақыт өте келе бұл шыңдалынатын нәрсе дейсіз бе? Тек 6 ай уақыт ішінде бұл ойынның шартын, ережесін үйреніп, толыққанды сайысқа шыға беруге болады дейсіз. Кейде тез алып кетіп жататын балдар да болады ғой? Ондай да болады негізінде. Біз осы спортқа қатысып, осы спорт түрін үйреніп жүрген балалардың ішінен ерекше балаларды айта аласыз ба? Негізі хоккей командалары бөлінеді балалар, сосын жасөспірімдер и ересектер. Негізінде кіттай балалар 9 жастан бастап басталады, ересектер уже 40-30-ға таман жастағылар қатысады болған. Ал біздің? Негізінде біздің командада көптеген ойыншылар бар. Сұлтан Сәрсенұлы и Мақсат Құдайбергенов. Сайыстарға қатысып, көрсетіп жүр. Сайыстарға қатысып, өз өнерлерін көрсетіп жүр. Енді бұл спорт түрін, ерекше спорт түрін деп айтайыншы, маған үйретсеңіз, және де көрермендерге де түсінікті болсын, қызықты болсын, бұл спорт түрін шартын, ережесін толық үйретсеңіз. Ең бірінші неден бастаймыз? Таяқшаны ұстаудан бастаймыз. Оны сол қолға алып, оң қолды шамалы төменге түсіріп, саусағымыз түзу болу керек. Содан кейін стойканы үйренеміз. Стойкамыз, аяғымыз ашық тұру керек, шамалы бөгіп тұру керек. Тізе бүгінгі болу керек. Бөгеміз. Осылай. Негізінде бір жақпен ғана ойнаймыз. Бір жақ түзу, бір жақ шамалы домалақтау болады. Бір жақпен ойнасаң ғана болады. Ал егер доппен аяғынан тигізсең? Бұл нарушение болады. Ойын ережесін бұзғандық болып есептелінеді. Допты осы күйде алып жүру керек қой? Дәл солайына, міне бір жақпен осылай. Мен байқап көрейін. Осылай. Бір қол бос тұру керек. Постоянно бос тұру керек. Сосын оңай болады. Маған оң жақпен ыңғайсыздау болып тұр. Бұлай ұстаса бола бере ме? Жоқ, болмайды. Болмайды ма олай ұстауға? Тек қана осылай ұстау керек? Тек қана солай. Демек, бұл көгалдағы хоккейде оң ақай, соң ақай дейтін жоқ қой. Тек қана бір позиция дейміз, бір ғана ұстау керек, е? Қалай жүріп жатыр? Жақсы ма? Сосын, екінші допты алып жүру ма? Допты алып жүру. Көрсетейін сізге. Кедергіден өтіп, шамалы бүйтіп үйретейін. Енді мен қайталауым керек қой?
Қалай шықты? Жақсы. Енді осы спорт түрін үйренумен қоса маған шартын ережесін айтып өтіп отырсаңыз. Негізінде екі қарсылас команда болады. Бір команданың ішінде 11 адамдан болады. Ойын негізінде ортадан басталады. Гол, оның екі защитнигі болады, 3 нападениесі болады, 2 полузащитнигі болады и 1 қақпашы болады. Қақпашы болады. Доп ортадан басталады негізінде ойын. Салатын кезде, гол салатын кезде радиустен бастап Арнайы белгіленген бір ақ сызық болады. Сол сызыққа кіріп барып салуға болады. Егер де оған кірмей салсан, ол кезде уже қарсылас команданың добы болады. Гол болып саналады. Және бір тайм, екі тайм болады ма, қалай болады? Екі тайм болады, 35 минуттан 10 минут демалысы бар. Ойыншы келеді, тренерге айтады, ауысам деп. Ол ауыстырады, бірақ екі ойыншы бірдей шығу керек. Мысалы, мына жерде ойыншы, мына жерде замена, бірге бір сызықтан өтіп тұру керек. Біреу шығады, біреу кіреді. Ойын ережелерін бұзған жағдайда төреші дейміз ғой. Төрешіден жасыл қағаз, қызыл қағаздар болады ғой? Бұл ойында негізінде өзінің бір ережелері болады. Әр ойында карточкалар болады, қызыл, жасыл и сары. Жасыл карточка, егер ойыншы бір рет қана ойын бұзса, егер клюшкамен ұрса, болмаса аяғына қайта-қайта доп тие берсе, сол кезде жасыл карточка беріледі. Ескерту қағазы. Жай ғана ескерту. Одан кейін сары карточка. Бұл судьямен ұрсу. Сөзге келу. Сөзге келу, иә. Болмаса әдейі жасайды. Клюшкамен әдейі ұрады, болмаса вратарға бір жарақат алса сол адаммен. Сол кезде ол 2-5 минутқа шығарылады полядан. Сары карточка. Одан кейін қызыл карточка. Қызыл карточка уже грубый нарушение жасалған кезде. Қайта-қайта жасап, или полядан дұрыс шықпаған үшін де қызыл карточка алуға болады. Қарсылас команданың ойыншысына зақым келтірсе, иә? Сондай да болады. Ойыннан шығарылады, ойнамайды. Келесі ойындарда да ойнамайды бұл. Қызыл карточка алса. Ал ары қарай ойынын 10 адам жалғастыра береді ол. Қалған 10 адам жалғастыра береді. Оның орнына ешкім шығарамайды. Рахмет, түсінікті. Енді өзге де жаттығу түрлерін көрсетсеңіз. Мысалы, алыстан пас беруге болады. Бұл кезде де ішкі бетімен қабылдау керек қой. Қабылдау керек. Ішкі бетімен қабылдап, ішкі бетімен ұру керек. Допты ұстаған кезде, қайтан беріңізші маған. Осылайынан ұстайды. Бұлай қабылдауға болмайды ғой, осылай қабылдаймыз ба? Егер доп секіріп келатқан жағдайда, бұлайынан ұстайды. Бұлайынан емес, бұл доп секіріп кетуі мүмкін, мысалы бетіне қарай. Бұны бұлайынан ұстайды. Жерге қарай қайта түсіру үшін ғой. Иә. Аяғыма тиіп кетсе, бұл да ойын ережесін бұзғандық бола ма? Иә, ноги болып. Сіздерде қақпаға жақын жерде ереже бұзып жатса, штрафной дейміз ғой, айып удары, айып соққылары сондай болады ма? Айып соққылар болмайды. Егер мынандай радиус бар, өзінің арнайы сызығы болады, сол сызықтың қасында егер или оның ішінде егер ережелер бұзылса, пенальти малый болады. Допты берген кезде шамалы созып беру керек. Бет соққы жасауға болмайды. Тек допты алып итеру керек. Иә. Біздің ойын барысында пасты түзу беру үшін неше түрлі жаттығулар болады. Оның бірі мынау. Демек астынан өткізу керек қой? Иә. Мен қайталап көрейін. Ал ендеше рахмет, түсінікті. Енді біздің спортшыларымызбен бірге мен бір ойын ойнап көрсем, осы үйренгендерімнің қабілетін көрейін. Жақсы.
Иә, қымбатты телекөрермен, осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.